Я брат Айткуловой Нуралии, которая участвовала в мирном митинге 6 января. 6 января она пошла с такой мыслью, что за свободу казахского народа я буду бороться до конца дней. В общем, 6 вечером целый день ей звонили. Она говорила, что поехала за дочей. Дочь ее ждала. Ну, заехала на площадь, на мирный митинг. Там участвовала. И ее убили между 6 часами, где-то 6:37, вот где-то так. Убили, 2 пули сквозные прошли. Наша полиция при жизни ей покоя не давала. На митинг, когда она выходила, ее преследовали полицейские. Не давали выходить на митинг. На мирные митинги не давали выходить. Тут она поехала и нашла свою смерть. Теперь мы узнали с 7 числа, что нашу сестренку убили, в центральном морге нашли, привезли ее 7 вечером, 8 похоронили. 8 похоронили, ни одной полицейской формы не видел я, ни одного полицейского я не видел, ни на улице, ни возле своего дома. Как это все закончилось? Числа 12-13, не помню я. Приехали следователи с Карасайского РОВД, 2 следователя. Меня допросили. Потом сказали, что эксгумацию будут делать. Я сказал, никогда в жизни я не позволю этого. Ни я, ни мои родственники, ни друзья, они все меня поддержат. Ладно, отбился я от этой первой волны атаки полицейских. Следом, не помню, сколько времени прошло, по-моему, в конце января уже приехали, человек 10 полицейских приехало. Вели себя расхлябанно, расстегнутые, удостоверения не показали. Давили на меня, что будет эксгумация. Если не будет эксгумации, не будет компенсации. Я им сказал, чтобы эту компенсацию они себе запихали куда-нибудь в одно мягкое место, если оно у них есть. Твердое, наверное, уже стало. Ладно, кое-как отбился. Сказал, что я вызову общественность, подключу, журналистов вызову. В общем, отбился от второй атаки. Теперь вот позавчера, это было 29 марта, звонит участковый, вызывает меня в акимат. Я все бросил, пришел в акимат, там человек 15 в гражданке, в форме, посадили меня. И начали сдалека. Я им сказал, короче, эксгумации никакой не будет. И они начали меня, как маленького ребенка, уговаривать. Там какой-то проназарбаевский еще молда сидел. Ой, мы ее по новой помоем, мы ее по новой завернем. Дуа укимас. Я говорю, не надо мне ничего. При жизни покоя не давали. Пусть спит спокойно сейчас. Убили же. Пусть спокойно спит. Я сказал, я подниму общественность. Я не дам делать эксгумацию, не дам раскапывать свою сестренку. Перед ее светлой памятью, это мой долг. Я спросил, эксгумацию, для чего эксгумацию, что вы там хотите найти? Они говорят, а вдруг с оружейного магазина, который украли оружие, с этого оружия убили?
Я им сказал, вы, наверное, ищете террористов 20 тысяч, которые Токаев объявил. Токаев, ты убил мою сестренку. Ты и Назарбаев. С твоего рта вышло стрелять на поражение и без предупреждения. Токаев, это ты убил мою сестренку. Не прощу тебе никогда. Какой ты президент? Самозванец. Надо нам другого президента, который народ выберет. И вот эту верхушку всю, которая ворует, до народа не доносит вообще ни копейки. Народ страдает. 7 числа с морга забрали. Қағазды берді. Қағазды берді, огнестрельное ранение, свидетельство о смерти берді. Вот 7 қаңтарда алып келді інім, моргтан алып келді. Соң кейін молдаке айтты, көп ұстауға болмайды, қан ағып жатыр. Болмайды деді. 8 қаңтарда жерледік. Көбісі келе алмады. Енді жолдастарым бар, көршілерім бар. Үйтіп-бүйтіп жерледік. Жерлегеннен кейін маза бермей жатыр. Эксгумация жасаймыз. Не үшін? Мен сұрадым ғой, не үшін? Айтады, мүмкін ана оружейный магазиндерден ограбление жасаған, сол қарудан атқан шығар дейді. Білмеймін. Мен қарсымын. Бүкіл туысқандарым қарсы. Жолдастарым бәрі қарсы. Болмайды. Жатсын, ұйықтасын, өлтірді ғой. Тірі кезінде маза берген жоқ. Енді маза берсін. Ешқандай эксгумацияға рұқсат бермеймін. Допросқа бардық қазір. Ана қарындасымның жалғыз қызына сұрақ берді. Қалай болды? Мынау мен айттым, бір өзім бармайсың. Бірге барып келдім. Қазір мына шықтық. Ол жерде қандай сұрақтар қойды қарындасыңыздың қызына? Қашан, соңғы рет қашан сөйлестің? Қалай болды? Маман не деді? Соң кейін қарындасымның телефонды апардық. Телефонды алып алам дейді. Мен алғызбадым. Телефоннан көшірді видеоларды. Қарындасым видеоға түсірді ғой. 6 қаңтарда не болған, қалай. Соң кейін сағат 6-дан бастап кешкісінен телефонды алмайды. Гудок барады, телефон алмайды. Іздедік, 7 қаңтарда табылды. Моргтан табылды. Моргқа барғанда адам деген көп адам болды. Қарындасым кірді ғой опознанияға. Бір-бірінің үстінде жатыр ғой. Өңкей қазақтар. Қазақтың саны көбейіп кетті. Ату керек қой енді оларды. Көбейіп кеттік қой. Арыздандыңыз ба осылай қарындасын өлтіргендер табыңдар? Адвокат екеуміз бардық қой Қарасайский РОВД-ға. Сол адвокат екеуміз барып, бәрін жаздық. Сұраққа жауап бердік. Заявление жаздық. Табыңдар деп. Атқан адамдар. Бірақ менің қарындасын өлтірген ол Назарбаев. Токаев екеуі. Токаев қой. Сол ғой бұйрық берген. Жауап берді ме олар? Тіркеді ғой. Тіркелген. Қозғалды осындай деп. Жоқ, еш нәрсе айтпады. Қалай болып жатыр бәрі айтпады, полиция айтқан жоқ. Адвокатыңыз қазір не дейді сонда? Ол кісіңді о жақтағы байланысты шығар. В процессе бәрі. Бәрі в процессе. Жұмыс жүріп жатыр. Наказать виновных. Виноват Токаев. Наказать всю верхушку, эту правящую элиту, как они себя называют, белые вороны. Убрать всех их надо. Надо делать
парламентскую страну. Почему один человек должен править всем Казахстаном? Казахстанские богатства до нас не доходят, они между собой дербанят, они уже друг друга начали дербанить, чтобы до нас ничего не дошло. А я как дурак там, типа месяц учился, как бизнес правильно вести, сертификат дали, сказали, деньги дадут. Я довольный как лох. Пошел с этим сертификатом в банк, мне сказали как туалетную бумагу можешь использовать ее. Какие тебе деньги? Нам самим не хватает. Ну я так понял, что им самим не хватает.